Братаның ішіп келгенде. Юго! Бергене! Ешкім түсінбейді шығар, Юго. Сен ғана әкемсің. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентайда, бірақ ұрған туған адам, Юго. Иә, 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 емес. Ишак келсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша жерде бар ғой, азында 7-де тұрып алғам ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой, барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді, мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16, давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қалай болады білесің ба? Ешақ қалай болады? Қалай болады айтшы, ешақ қалай болады? Сарлау болады деген көріп отырмын ғой. Мына ешақ. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау-жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың сені, кішкентай балдардікі ғой, сындырасың ғой. Тұрса көзің қабақта болмай ар кетсеңдерші. Жігіт, сен жындысың ба, а? Я кішкентай балалардікі келсе, Диана жылатқансың ба, ешак, оңбаған құрып кетер. Көке, жөндеп шомылсайын, суың бізге өтіп жатыр ғой. Ойбай, әпше, сіз біздің астымызда емес, үстімізде тұрасыз ғой, қаяқтан өтіп жатыр сіз? Шашырап төбеге қарай жіберіп жатсың, бір нәрсе ғой, табаным шылқылдап кетті ғой. Суың жылы ма? Иә, жылы. Әкел, бас жуып алайын. Бала, берсең нан, неғып жылатып жатсың оны? Депутаттың баласы болсаң өзіңе, не біреу нан жеуің керек па? Менің папам КМБшник, ағам МВДшник. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Бергене! Ешкім түсінбейді шығар, Юго. Сен ғана әкемсің. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентайда, бірақ ұрған туған адам, Юго. Иә, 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 емес. Ишак келсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша жерде бар ғой, азында 7-де тұрып алғам ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой, барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді, мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16, давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қалай болады білесің ба? Ешақ қалай болады? Қалай болады айтшы, ешақ қалай болады? Сарлау болады деген көріп отырмын ғой. Мына ешақ. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастық пен секретарша. Жаным, жаным, жаным. Кеше сайлауда даусыңды Нұр Отанға бердің бе? Жоқ. Жан, мен кеше ауылда болдым ғой, келе алмай қалдым ғой. А, барам ба? Қатын звондап жатыр. Ау, қатын. Кейін звондашы, бос емеспін, жұмыстамын. Әперем, шуба, шуба қойшы. Біреу емес, екеу заказ беріп қойғам. Ей, сен саған натурал ұсынып беремін ғой, жаным. Сіздердің мәселелеріңізді қарастырып жатырмыз оны. Ешқандай уайымдайтын еш нәрсесі жоқ оның. Шайыңыз. Рахмет. Басеке. Ей, малсың ба, тоқтатса есікті. Кешіріңіз. Я, Айгүл, кофе әкелмесең әкелме, өзің кеш айналайын. Ау, әбеке, иә, иә, жұмыстамын ғой. Не істеп жатқанда сол ғой, халықтың қамы, елдің жайы ғой. Аха, жақсы. Не күтіп тұрсың, жаным? Кармане пятка и пятка, тоқта. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастықтың кабинетінде. Иә, әбеке, сіздердің арқаларыңызға, әбеке. Жақсы, әбеке. Өтірік күле береміз, зай. Бауырым, сондай нәрсені телефонмен айта ма? WhatsAppқа, Телеграмға кірсей, давай, ә. Звондама былай. Айгүл, кешегін қайталашы. Жоқ, кофе емес, анау ше, анау. Кезек, кезек емес. Жұмысқа кіргізесің ба, кіргізбейсің ба? Болмаса ақшасын берейін. Малсың ба сен, камера тұр ғой. Айгүл камераны өшір, әкел ақша. Водительмен ішіп отыр деген әңгіме болып кетпесін, бәке. Мен просто сен сыйлағаннан кейін әбден кабинетке шеше көт сол жерден кіргізбеймін. Көтіме кіре бермеші, адам тола онсыз да ол жақта. Бір адам шығып жатыр, кел орнына кіріп кет. Алаяқсың, алаяқ, алдансам да мен талаяқ, жүрегім мен бар ойым, тартып тұрарды саған. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің елдің полицейлері. Болды аға, рахмет, көп рахмет аға. Менің орнымда кез келген азамат болса, осылай жасайтын еді. Қалай түсті? Зор болды. Аға лейтенант Орхан Масар. Мал! Сен ана не дегенбісің ба Қалауымдағы? Қалай мал? Не Қалауымға түскен үшін мал деп айтасың ба не? Қалауымға түскен үшін мал деп тұрған жоқ міне. Мына жерде 5-6 кемпір ауырып 3-4 үй өртеніп кетті. Е пожарный қарамайды, е скорый қарамайды. Мал болмағанда кімсің, бір апта болды машинаң тұрғанда. Жүр протокол толтырамыз. Мен тоқтатуыңыздың себебі не? Мен сіздің үстіңізде заявление жазып жұмыстан шығарып жіберемін. Конкретно әңгіме керек па? Мен жұмыстан шығара алмайсың. Әжептәуір артында тіреу бар адам міне, әкеле праваң деп. Аға болмаса келісейік те аға. Эх, ақша алсаң алдың дейді, алмасаң сыртыңнан қар қағып кетеді. Әйтеуір телефонда барлығының танысы бар. Негізінде заң барлығымызға ортақ. Сіздер заң бұзбасаңыздар, біз де заң бұзбаймыз. Не болса да бүгіннен бастап пара алмауға уәде беремін. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Қалаға оқуға келгенде. Сабыр үйіне барсаң, иә, ол атамдарды білем ғой. Енді былай ғой, інім, бізде де қазір бала шағада не қылып жүр да, үш-ақ бөлме айналдырған. Жеңшең де ауырып жатыр жаңағы. Жан шай қояйын ба? Жоқ, жан шай қоймай ақ қой, ішке батқан шығарсың. Жата бер, жаным ауырып жатсың ғой, сен, ой, жолайым, жата бер. Әйелім ғой. Енді ол жатақханаға жатсаң да болады да, інім, былай қарап тұрсаң, не үшін ол не жүрген? Әйтпесе сен аталардың қолында өскен мен. Білем ғой, сізді айтып отырады постоянно атамдар. Сабыр жанды. Кететін кезінде айтып отырыңыздар деп айтып кеттім ғой, иә. Постоянно тілге тиек қылып отырады ғой. Жатақханаға жатсаң қалай болады? Ақшаңды беріп отырамын да мен саған. Жоқ, ақшадан, ақша болғанда ақшадан қиналып жатқан жоқпын мен, ақша бар ғой көке. Просто бүйтіп туысқандардың үйіне жатсаң дұрыс қой деп жіберген дәйдегілер сол жақсы да. Бір жағынан иә, сенікі де дұрыс. Мына бөлме бос қой, мен бала шағамды не қыламын, детдомға өткізіп жіберемін да. Егер қатты шай қойса, Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Ешкім түсірмейді шығар, Юго. Сен ғана айтып түсірме. Көкірегім тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентай да, бірақ ұрған туған адам, Юго. Иә, иә, иә емес. Ишак екенсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша ішінде бар ғой, азында 7-де тұрып алғанмын ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой. Барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді. Мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16. Давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болады білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көріп отырмын ғой. Мына ешақ. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың сен, кішкентай балдардікі ғой, сындырасың ғой. Тұрса көтің қабақта болмай ары кетсеңдерші. Жігіт, сен жындысың ба, а? Я кішкентай балалардікі келсе, Диана жылатқансың ба, ешак оңбаған құрып кетер. Е, көке, жөндеп шомылсаң да суың бізге өтіп жатыр ғой. Ойбай, әпше, сіз біздің астымызда емес, үстімізде тұрасыз ғой, қаяқтан өтіп жатыр сіз? Шашырап төбеге қарай жіберіп жатсың, бір нәрсе ғой, табаным шұғылдап кетті ғой. Суың жылы ма? Иә, жылы. Әкел бас жуып алайын. Е, бала, берсең нан неғып жылатып жатсың оны? Депутаттың баласы болсаң өзіңе не біреу нан жеуің керек па? Менің папам КМБшник, ағам МВДшник. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Ешкім түсірмейді шығар, Юго. Сен ғана айтып түсірме. Көкірегім тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентай да, бірақ ұрған туған адам, Юго. Иә, иә, иә. Иә, иә, иә емес. Ишак екенсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша ішінде бар ғой, азында 7-де тұрып алғанмын ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой. Барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді. Мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16. Давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болады білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көріп отырмын ғой. Мына ешақ. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастық пен секретарша. Жаным, жаным, жаным. Кеше сайлауда даусыңды Нұр Отанға бердің бе? Жоқ. Жан, мен кеше ауылда болдым ғой, келе алмай қалдым ғой. А, барам ба? Қатын звондап жатыр. Ау, қатын. Кейін звондашы, бос емеспін, жұмыстамын. Әперем, шуба қойшы. Біреу емес, екеу заказ беріп қойған. Ей, сен саған натурал қысына беремін ғой, жаным. Сіздердің мәселелеріңізді қарастырып жатырмыз, оның ешқандай уайымдайтын еш нәрсесі жоқ оның. Шайыңыз. Рахмет. Басеке. Ей, малсың ба, тоқтатса есікті. Кешіріңіз. Я, Айгүл, кофе әкелмесең әкелме, өзің кеш айналайын. Ау, әбеке, я жұмыстамын ғой. Не істеп жатқанда сол ғой, халықтың қамы, елдің жайы. Аха, жақсы. Не күтіп тұрсың, жаным? Кармане пятка и пятка, тоқта. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастықтың кабинетінде. Иә, әбеке, сіздердің арқаларыңызға, әбеке. Жақсы, әбеке. Өтірік күле беріңіз, зай. Бауырым, сондай нәрсе телефонмен айта ма? WhatsAppқа, Телеграмға кірсей, давай, ә. Звондама былай. Айгүл, кешегін қайталашы. Жоқ, кофе емес, анау ше, анау. Кезек емес. Жұмысқа кіргізесің ба, кіргізбейсің ба? Болмаса ақшасын берейін. Малсың ба сен, камера тұр ғой. Айгүл, камераны өшір, әкел ақша. Водительмен ішіп отыр деген әңгіме болып кетпесін, бәке. Мен просто сен сыйлағаннан кейін әбден кабинетке шеше көтіп кіргізбеймін. Көтіме кіре бермеші, адам тола онсыз да ол жақта. Бір адам шығып жатыр, кел орнына кіріп кет. Алаяқсың, алаяқ, алдансам да мен талаяқ, жүрегім мен бар ойым, тартып тұрарды саған. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің елдің полицейлері. Болды, аға, рахмет. Көп рахмет, аға. Менің орнымда кез келген азамат болса, осылай жасайтын еді. Қалай түсті? Зор болды. Аға лейтенант Орхан Масар. Мал! Сен ана не дегенмісің ба қалауымдағы? Қалай мал? Не қалауымға түскен үшін мал деп айтасың ба не? Қалауымға түскен үшін мал деп тұрған жоқпын. Мына жерде 5-6 кемпір ауырып 3-4 үй өртеніп кетті. Е, пожарный қарамайды, е, скорый қарамайды. Мал болмағанда кімсің, бір апта болды машинаң тұрғанда. Жүр, протокол толтырамыз. Мен тоқтатуыңыздың себебі не? Мен сіздің үстіңізге заявление жазып жұмыстан шығарып жіберемін. Конкретно әңгіме керек па? Мен жұмыстан шығара алмайсың. Әжептәуір артында тіреу бар адам, міне, әкеле прабаң деп. Аға, болмаса келісейік те, аға. Эх, ақша алсаң алдың дейді, алмасаң сыртыңнан қарғап кетеді. Әйтеуір телефонда барлығының танысы бар. Негізінде заң барлығымызға ортақ. Сіздер заң бұзбасаңыздар, біз де заң бұзбаймыз. Не болса да, бүгіннен бастап пара алмауға уәде беремін. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Қалаға оқуға келгенде. Сабыргүлдің үйіне барсаң, иә, атамдарды білем ғой. Енді былай ғой, інім, бізде де қазір бала шағада не қылып жүр да, үш-ақ бөлме айналдырған. Жеңшең де ауырып жатыр жаңағы. Жан, шай қояйын ба? Жоқ, жан, шай қоймай ақ қой, ішке батқан шығарсың. Жата бер, жаным, ауырып жатсың ғой сен. Ой, жолайым, жата бер. Әйелім ғой. Енді ол жатақханаға жатсаң да болады да, енді былай қарап тұрсаң, не үшін ол не жүрген? Әйтпесе сен аталардың қолында өскен мен. Білемін ғой, сізді айтып отырады постоянно атамдар. Сабыржан да. Кететін кезінде айтып отырыңыздар деп айтып кеттім ғой, иә. Постоянно әйтеуір тілге тиек қылып отырады ғой. Жатақханаға жатсаң қалай болады? Ақшаңды беріп отырамын да мен саған. Жоқ, ақшадан, ақша болғанда ақшадан қиналып жатқан жоқпын мен, ақша бар ғой көке. Просто бүйтіп туысқандардың үйіне жатсаң дұрыс қой деп жіберген дәйдегілер сол жақсы да. Бір жағынан иә, сенікі де дұрыс. Мына бөлме бос қой, мен бала шағамды не қыламын, детдомға өткізіп жіберемін да. Егер қатты шай қойса, Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Бергене! Ешкім түсірмейді жаңа, Юго. Сен ғана әйтеуір түсіру. Көкірек. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Еш, мына қол бар ғой, армияда. Кішкентай да, бірақ ұрған болған ана, Юго. Иә, иә, иә. Иә, емес. Ишак келсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша ішінде бар ғой, азында 7 тұрып алған ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой, барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінем, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді, мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16, Давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болады білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көріп отырмын ғой. Е, мына ешақ. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың сені, кішкентай балдардікі ғой, сындырасың ғой. Тұрса көтің қабақта болмай ары кетсеңдерші. Жігіт, сен жындысың ба, а? Я кішкентай балалардікі келсе, Диана жылап қалсын ба, ешак оңбаған құрып кетер. Е, көке, жөндеп шомылсаң, суың бізге өтіп жатыр ғой. Ойбай, әпше, сіз біздің астымызда емес, үстімізде тұрасыз ғой, қаяқтан өтіп жатыр сіз? Шашырап төбеге қарай жіберіп жатсың, бір нәрсе ғой, табаным шылқылдап кетті ғой. Суың жылы ма? Иә, жылы. Әкел, бас жуып алайын. Е, бала, берсең нан, неғып жылатып жатсың оны? Депутаттың баласы болсаң өзіңе не біреу нан жеуің керек па? Менің папам КМБшник, ағам МВДшник. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Ергене! Ешкім түсінбейді шығар, Юго. Сен ғана айтып жүрсің. Көкірек. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентай да, бірақ ұрған болған ана, Мико. Иә, иә, иә. Иә, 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 емес. Ешак келсең ғой сен, жөндеп. Қанша ішінде бар ғой, азында 7-де тұрып алғанмын ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой. Барамын да, фук, фук, фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мініп, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді. Мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16. Давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болады білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көріп отырмын ғой. Е, мына ешақ. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастық пен секретарша. Жаным, жаным, жаным. Кеше сайлауда даусыңды Нұр Отанға бердің бе? Жоқ. Жан, мен кеше ауылда болдым ғой, келе алмай қалдым ғой. А, барам ба? Қатын звондап жатыр. Ау, қатын. Кейін звондашы, бос емеспін, жұмыстамын. Әперем, шуба, шуба қойшы. Біреу емес, екеу заказ беріп қойғам. Ей, сен саған натурал ұсынып беремін ғой, жаным. Сіздердің мәселелеріңізді қарастырып жатырмыз, оның ешқандай уайымдайтын еш нәрсесі жоқ оның. Шайыңыз. Рахмет. Басеке. Ей, малсың ба, тоқтатса есікті. Болды, кешіріңіз. Я, Айгүл, кофе әкелмесең әкелме, өзің кеш айналайын. Ау, әбеке, иә, иә, жұмыстамын ғой. Не істеп жатқанда сол ғой, халықтың қамы, елдің жайы. Аха, жақсы. Не күтіп тұрсың, жаным? Кармане пятка и 5К, тоқта. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастықтың кабинетінде. Иә, әбеке, сіздердің арқаларыңызға, әбеке. Жақсы, әбеке. Өтірік күле береміз, зай. Бауырым, сондай нәрсені телефонмен айта ма? WhatsAppқа, Телеграмға кірсей, давай, ә. Звондама былай. Айгүл, кешегін қайталашы. Жоқ, кофе емес, анау ше, анау. Кезек, кезек емес аға. Жұмысқа кіргізесің ба, кіргізбейсің ба? Болмаса ақшасын берейін. Малсың ба сен, камера тұр ғой. Айгүл камераны өшір, әкел ақша. Водительмен ішіп отыр деген әңгіме болып кетпесін, бәке. Мен просто сені сыйлағаннан кейін әбден кабинетке шеше көт жолжадан кіргізбеймін. Көтіме кіре бермеші, адам тола онсыз да ол жақта. Бір адам шығып жатыр, кел орнына кіріп кет. Алаяқсың, алайып, алдансам да мен талайып, жүрегім мен бар ойым, тартып тұрарды саған. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің елдің полицейлері. Болды, аға, рахмет. Көп рахмет, аға. Менің орнымда кез келген азамат болса, осылай жасайтын еді. Қалай түсті? Зор болды. Аға лейтенант Орхан Масар. Мал! Сен ана не дегенмісің ба қала ауылындағы? Қалай мал? Не, қала ауылға түскен үшін мал деп айтасың ба не? Қала ауылға түскен үшін мал деп тұрған жоқ міне. Мына жерде 5-6 кемпір ауырып 3-4 үй өртеніп кетті. Е, пожарный қарамайды, е, скорый қарамайды. Мал болмағанда кімсің, бір апта болды машинаң тұрғанда. Жүр, протокол толтырамыз. Мен тоқтатуыңыздың себебі не? Мен сіздің үстіңізге заявление жазып жұмыстан шығарып жіберемін. Конкретно әңгіме керек па? Мен жұмыстан шығара алмайсың. Әжептәуір артында тіреу бар адам міне, әкеле праваң деп. Аға, болмаса келісейік те, аға. Эх, ақша алсаң алдың дейді, алмасаң сыртыңнан қарғап кетеді. Әйтеуір телефонда барлығының танысы бар. Негізінде заң барлығымызға ортақ. Сіздер заң бұзбасаңыздар, біз де заң бұзбаймыз. Не болса да бүгіннен бастап пара алмауға уәде беремін. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Қалаға оқуға келгенде Сабыргүлдің үйіне барсаң, Иә, ол атамдарды білем ғой. Енді былай ғой, інім, бізде де қазір бала шағада не қылып жүр да, үш-ақ бөлме айналдырған. Жеңшең де ауырып жатыр жаңағы. Жан шай қояйын ба? Жоқ, жаным, шай қоймай ақ қой, ішке барған шығарсың. Жата бер, жаным, ауырып жатсың ғой сен. Ой, жолем, жата бер. Әйелім ғой. Енді ол жатақханаға жатсаң да болады да, інім, былай қарап тұрсаң. Не үшін ол не жүрген? Әйтпесе сен аталардың қолында өскен мен. Білем ғой, сізді айтып отырады постоянно атамдар. Сабыржан. Кететін кезінде айтып отырыңыздар деп айтып кеттім ғой, иә. Постоянно тілге тиек қылып отырады ғой. Жатақханаға жатсаң қалай болады? Ақшаңды беріп отырамын да мен саған. Жоқ, ақшадан, ақша болғанда ақшадан қиналып жатқан жоқпын мен, ақша бар ғой көке. Просто бүйтіп туысқандардың үйіне жатсаң дұрыс қой деп жіберген дәйдегілер сол жақсы да. Бір жағынан иә, сенікі де дұрыс. Мына бөлме бос қой, мен бала шағамды не қыламын, детдомға өткізіп жіберемін да. Егер қатты шай қойса, Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Братаның ішіп келгенде. Юго! Ешкім түсінбейді шығар, Юго. Сен ғана әкемсің. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентай да, бірақ ұрған болған ана, Юго. Иә, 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 емес. Ишак келсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша ішінде бар ғой, азында 7-де тұрып алған ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой, барамын да, фук, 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 фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді, мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16, давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болатынын білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады, айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көр. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың сені, кішкентай балдардікі ғой, сындырасың ғой. Тұрса көтің қабақта болмай ары кетсеңдерші. Жігіт, сен жындысың ба, а? Я кішкентай балалардікі келсе, Диана жылап қалсын ба, Ершак оңбаған құрып кетер. Е, көке, жөндеп шомылсаң да суың бізге өтіп жатыр ғой. Ойбай, әпше, сіз біздің астымызда емес, үстімізде тұрасыз ғой, қаяқтан өтіп жатыр сіз? Шашырап төбеге қарай жіберіп жатсың, бір нәрсе ғой, табаным шұғылдап кетті ғой. Суың жылы ма? Иә, жылы. Әкел, бас жуып алайын. Е, бала, берсең нан неғып жылатып жатсың оны? Депутаттың баласы болсаң өзіңе не біреу нан жеуің керек па? Менің папам КМБшник, ағам МВДшник. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың? Братаның ішіп келгенде. Юго! Ешкім түсінбейді шығар, Юго. Сен ғана әкемсің. Тәтең ұйықтамайды, до конца. Мына қол бар ғой, армияда кішкентай да, бірақ ұрған болған ана, Юго. Иә, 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 емес. Ишак келсің ғой сен, жөндеп тұр. Қанша ішінде бар ғой, азында 7-де тұрып алған ғой. Уже 8-де жұмыста тұрамын ғой, барамын да, фук, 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 фук. Папашкин қолы ұяттап қалмасын. Кондуктормын ғой, білесің ғой. Азында автобусқа мінемін, ішінде клиенттер бүйтіп, аузым перегар ғой дейді, мен айтамын да, антисептик ғой дейді. 16, давай, давай, давай. Араққа ләж болса жоламаған мен айтып отырмын ғой. Арақ бір ешақ сияқты. Ешақтың қандай болатынын білесің ба? Ешақ қандай болады? Қандай болады, айтшы, ешақ қандай болады? Сарлау болады енді, көріп отырмын ғой. Е, мына ешақ. Двордағы бәлеқор апайлар. Сен дау жарымсың ба, сен малсың ба, тентексің ба? Неге отырасың сені, кішкентай балдардікі ғой, сындырасың ғой. Тұрса көтің қабақта болмай ары кетсеңдерші. Жігіт, сен жындысың ба, а? Я кішкентай балалардікі келсе, Диана жылап қалсын ба, Ершак оңбаған құрып кетер. Е, көке, жөндеп шомылсаң да суың бізге өтіп жатыр ғой. Ойбай, әпше, сіз біздің астымызда емес, үстімізде тұрасыз ғой, қаяқтан өтіп жатыр сіз? Шашырап төбеге қарай жіберіп жатсаң, бір нәрсе ғой, табаным шұғылдап кетті ғой. Суың жылы ма? Иә, жылы. Әкел, бас жуып алайын. Е, бала, берсең нан неғып жылатып жатсың оны? Депутаттың баласы болсаң өзіңе не біреу нан жеуің керек па? Менің папам КМБшник, ағам МВДшник. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Қалаға оқуға келгенде. Сабыргүлдің үйіне барсаң, Иә, ол атамдарды білем ғой. Енді былай ғой, інім, бізде де қазір бала шағада не қылып жүр да, үш-ақ бөлме айналдырған. Жеңшең де ауырып жатыр жаңағы. Жан шай қояйын ба? Жоқ, жаным, шай қоймай ақ қой, ішке барған шығарсың, жата бер, жаным, ауырып жатсың ғой сен, ой, жолем, жата бер, әйелім ғой. Енді ол жатақханаға жатсаң да болады да, енді былай қарап тұрсаң, не үшін ол не жүрген, әйтпесе сен аталардың қолында өскен мен. Білемін ғой, сізді айтып отырады постоянно атамды. Сабыржан. Кететін кезінде айтып отырыңыздар деп айтып кеттім ғой, иә. Постоянно тілге тиек қылып отырады ғой. Жатақханаға жатсаң қалай болады? Ақшаңды беріп отырамын да мен саған. Жоқ, ақшадан, ақша болғанда ақшадан қиналып жатқан жоқпын мен, ақша бар ғой көке. Просто бүйтіп туысқандардың үйіне жатсаң дұрыс қой деп жіберген дәйдегле сол жақсы да. Бір жағынан иә, сенікі де дұрыс. Мына бөлме бос қой, мен бала шағамды не қыламын, детдомға өткізіп жіберемін да. Егер қатты шай қойса, Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің елдің полицейлері. Болды аға, рахмет, көп рахмет аға. Менің орнымда кез келген азамат болса, осылай жасайтын еді. Қалай түсті? Зор болды. Аға лейтенант Орхан Масар. Мал! Сен ана не дегенбісің ба қала ауылындағы? Қалай мал? Не қала ауылға түскен үшін мал деп айтасың ба не? Қала ауылға түскен үшін мал деп тұрған жоқпын. Мына жерде 5-6 кемпір ауырып 3-4 үй өртеніп кетті. Е пожарный қарамайды, е скорый қарамайды. Мал болмағанда кімсің бір апта болды машинаң тұрғанда. Жүр протокол толтырамыз. Мен тоқтатуыңыздың себебі не? Мен сіздің үстіңізге заявление жазып жұмыстан шығарып жіберемін. Конкретно әңгіме керек па? Мен жұмыстан шығара алмайсың. Әжептәуір артында тіреу бар адам міне, әкеле праваң деп. Аға болмаса келісейік те аға. Эх, ақша алсаң алдың дейді, алмасаң сыртыңнан қарғап кетеді. Әйтеуір телефонда барлығының танысы бар. Негізінде заң барлығымызға ортақ. Сіздер заң бұзбасаңыздар, біз де заң бұзбаймыз. Не болса да бүгіннен бастап пара алмауға уәде беремін. Эй, ассалаумағалейкум достар. Достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бастықтың кабинетінде. Иә, әбеке, сіздердің арқаларыңызға, әбеке. Жақсы, әбеке. Өтірік күле береміз, зай. Бауырым, сондай нәрсені телефонмен айта ма? WhatsAppқа, Телеграмға кірсей, давай, ә. Звондама былай. Айгүл, кешегін қайталашы. Жоқ, кофе емес, анау ше, анау. Кезек, кезек саған. Жұмысқа кіргізесің ба, кіргізбейсің ба? Болмаса ақшасын берейін. Малсың ба сен, камера тұр ғой. Айгүл камераны өшір, әкел ақша. Водительмен ішіп отыр деген әңгіме болып кетпесін, бәке. Мен просто сені сыйлағаннан кейін әбден кабинетке шеше көтіп кіргізбеймін. Көтіме кіре бермеші, адам тола онсыз да ол жақта. Бір адам шығып жатыр, кел орнына. Эй, ассалаумағалейкум достар.